Бізде Қазақстанда өте қымбатқа бағаланатын кордицепс осы өсімдік, қазақша құрт шөп дейді. Бұны бізде Қатон-Қарағай жақтарда өседі, болмаса Қазақстанға Тибеттен әкелінетіні бар. Тибеттікі айырмашылығы более сарғыштау. Енді бұны көбінесе онкологический ауруларға, одан кейін бүйректің жақсы жұмыс жасауына және де жазылмайтын ауруларға қолданып, жаңағы дәрі жасап жатады. Бұмен асқазан жолдарын, ішек жолдарын жақсы емдеуге болады. Бұмен біз араластырып құрттамыр деген өнім жасайтынымыз бар. Мынау асқазандағы язва, асқазандағы гастрит, изжога беріп жатыр дегендерге және де өті толды деген кісілерге осы жасап беріп жатамыз. 0,5 қылып жаңағы шөп дәрі күйінде, сироп күйінде. Егер сіздерге осы құрттамыр өнімі керек болатын болса, дайын түрі 8 707 257 14 19 WhatsAppқа жазыңыздар.